қызғылт, сары топ, дәру мені көп. Апельсин ғой бұл жеміз, оны жие жеңіз. Сәлем достар, сендермен бірге жұмбақ жәшік бағдарламасы. Және де мен жұмбақ Жамбо. Бүгінде қызықты ойындар ойнап, көңілді сайыстар өткіземіз. Ендеше ойыншылармен таныс болайық. Аягөз 10 жаста. Айзере 10 жаста. Дамир 10 жаста. Ал, қош келдіңдер достар. Көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Бәрекелді, жарайсыңдар. Біздің сайысымыз 3 кезеңнен тұрады. Барлық кезеңге бір ғана шарт бар. Қатысушы балалар жәшікке жасырылған затты тауып, оған қатысты тапсырмаларды орындайды. Басты талап, құпия қораптың ішінде не барын көруге рұқсат жоқ. Сондықтан жәшікке жасырылған затты ұстап біліп, зеректік пен ептілік таныту арқылы жеңіске жете алады. Түсінікті ме балалар? Иә. Yeah. Ендеше бірінші ойынымызды бастайық. Ал, мұқият жәшікке зер салыңдар. Қазір жәшікке қолымызды салып, алдымен ішіндегі затты анықтап алуымыз керек. Түсінікті ме, жарай ма? Yeah. Ал, кім бірінші табар екен? Кірісейік, көңілдірек, кет-кет кірісеміз. Кім бірінші табар екен? Жұмбақ жәшіктің ішінде не бар екен? Кім бірінші табады? Қандай зат? Тез-тез айтасыз. Апельсин және де ыдыс бар. Бәрекелді, жарайсыңдар балалар. Ойын шарты мынадай. Бір минуттың ішінде апельсиннің қабығын ашып, оны 4 бөлікке бөлу қажет. Балалар арасында кім бірінші болып шартты толығымен орындаса, сол жеңіске жетеді. Ереже түсінікті ме? Yeah. Ендеше уақыт кетті. Бастаймыз. Сезетеміз, кім бірінші апельсинді аршып, 4 бөлікке бөледі екен. Дамир меген әлде аягөз бе, әлде зере ме? Достар, білесіңдер ме? Әлемдегі ең көп таралған ситрусты жеміз, ол апельсин. Ең қызығы, оны жеуге емес, шырын жасауға пайдаланады екен. Қиын болып жатыр ма, Айгөз? Yeah. Қиын болып жатыр ма, сен түрінде қарасам қиын болып жатқан сияқты. Дамир, саған қалай болып жатыр? Қолымыздың күшін көбейтіп, ашамыз. Айгөз, бітік қалды. Айзере, сенде қалай болып жатыр? Қолының күші жетпей жатыр ма? Иә. Yeah. Қиын болып жатыр ма? Иә. Yeah. Бір ыңғайлы әдісін тауып ал. Ең бірінші болып ашып жатқан Айгөз. Айгөз, енді 4 бөлікке бөліміз керек. 4 бөлікке. Ұмытпаймыз. 4 бөлікке. Тез. Ортасын тауып ал, Айгөз. Тауып ал. Тез етеміз. Бәрекелді. Енді 2 ақ бөлік қалды. Бөлеміз. Бәрекелді. Амир, сен апельсин жақсы көресің бе? Иә. Жей жеп тұрамыз ба? Иә. Қандай жемістер көбінесе ұнайды? Алма, жәйде, апельсин. Апельсин, бәрекелді. Айзере, ал сен болсаң апельсинді жей жейсің бе? Күніне 2 рет жеймін. Оу, сен мықты екенсің ғой. Сенде дәрумендер көп екен. Болдым. Апельсинді бірінші болып ашып, 4 бөлікке бөлген ол Аягөз екен. Бірінші тексеріп көрік, Аягөз. Неше бөлікке бөлдік? 1-2. 1-2. Мынаны санаймыз ба, достар? Мына бөлінгенді санаймыз ба? Кішкене қалыпты, санайық, иә? 1-2, 3-4, 5-6. Ой, 6 бөлікке бөліп қойымыз, Аягөз. Оу, Дамир, қалай әдемі апельсинді бөлесің. Қараңыздар, достар, 1-2, 3-4. Жарайсың, Дамир. Осы кезеңнің жеңімпазы атанған Дамир. Дамирді құттықтаймыз, бәрекелді. Ал, достар, екінші сайысымызға да келіп жеттік. Әуелі жәшікке қолымызды салып, ішінде не барын анықтап алуымыз керек. Кеттік, кім бірінші табады екен? Банан. Қандай? Банан және де? Ыдыс. Ыдыс. Және де үшінші затымыз бар? Пышақ. Ол? Пышақ. Ойын шарты мынадай. Бананның қабығын ашып, 10 бөлікке бөлу керек. Балалар, айта кетейін, бұл жерде біз ойыншық пышақтарды пайдаланамыз.
Себебі сендерге кәдімгі асқанап шақтарын ұстауға болмайды. Бастаймыз. Уақыт кетті. Тез-тез балалар, кім бірінші бананның қабығын ашып, он бүлікке бөледі екен? Аягөз бе екен, әлде Дамир ме екен, әлде Айзере ме екен? Достар, білесіңдер ме? Банан ағашының бір сабағында 300-ге дейін банан өседі екен. Бір қызығы өте жұмсақ, тәтті бананды балық балалар жақсы көреді әрине. Аягөз бірінші болды ғой деме? Ал Аягөздің ураған бананын санайық. Бірге санайық, құрметті көрермендер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Аягөз, сен артық турап қойыпсың. Дамир тікін көрей. Дамирдің тураған банандары қанша екен? 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, бірге санайық. Дамир көңілді? 5-еу. 5-еу, және? 6-ау. Тек қана 6-ау екен. Ал, Айзере, сендікін көрейік. Қаншалықты бананды турағанында? Айзеренікін санаймыз. Бірге Айзере, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кішкене ғана бір банан жетпей қалды. Өкініштісі, екінші кезеңнің шарты бойынша бананды 10 бөлікке бөлу керек. Ал тапсырманы ешкім орындай алмай қалды. Сондықтан екінші кезеңнің жеңімпазы анықталмай қалды. Ал, балалар, үшінші кезеңге де келіп жеттік. Әуелі не істейміз? Жұмбақ жәшікке қолымызды салып, ішінде не барын анықтап алуымыз керек. Ал, бірінші, кім табар екен? Кеттік. Кептірілген жеміс. Кептірілген жеміс. Кептірілген жеміс. Тағы да бір зат бар. Жаңғақ. Тағы да? Ыдыс. Қабылдайық. Ойын шарты мынадай. Жәшіктің ішінде жаңғақ, мейіз, өрік бар. Осы кептірілген жемістерді жеке-жеке ажыратып, әр қайсысын бөлек үш ыдысқа салу керек. Дайымыз ба? Иә! Ендеше бастаймыз, уақыт кетті! Бастаймыз, кім бірінші жаңғақты, мейізді, өрікті үш бөлікке бөліп, ыдыстарға салады екен. Аягөздің ептілігі өте мықты екен. Дамир бірінші табар ма екен, әлде Айзере ма екен. Достар, білесіңдер ме? Жаңғақтың адам ағзасына пайдасы өте зор. Құрамында калий, магний, фосфор көп. Жаңғақ мидың қызметін жақсартады. Байқағандарындай, оның дәні мый тәріздес. Ал, балалар, кім қалай жұмыс істеп жатыр? Бәрі келді, Аягөз мейіздерді салып тастапты, енді жаңғақтарға кірісіпті. Аягөз, жаңғақтарды жей-жейсің бе? Асағат сенес. Ал, мейізді ше? Мейізді жей. Ал, Дамир, сен әлі мейіздерді салып жатсың ба? Тезірек қозғаламыз, тезіз қолымызды жылдам қозғалтамыз, қалып қойма. Дамир, мейізді жақсы көресің бе, әлде өрікті ма? Мейіз. Ал, Айзере, сенде қалай болып жатыр? Бәрі жақсы. Көңіл-күйің қалай, жақсы ма? Иә, жақсы. Айзере, мейіз бен өріктерді салып тастапты, енді жаңғақтар ғана қалыпты. Бірінші кім болады? Сол болдық деп таңдалау керек. Болдың ба? Ал енді кім қанша көп мейізді, өрікті, жаңғақты салды екен, соны көрейік. Дамир, сенікін көрейік. Өріктерді салмапсың. Аягөз, сенікі өрік, жаңғақ, мейіз. Үшінші кезеңнің жеңімпазы ол Айзере. Айзерені құттықтаймыз! Бірінші кезеңде жеңіске жеткен
Аягөз. Екінші кезеңде өкінішке қарай жеңімпаз анықталмады. Ал үшінші кезеңде жеңімпаз атанған ол Айзере. Ал Тамир, сен еш мойыма, сенің жұмбақ жәшікке келгеніңді өзі батылдық. Сондықтан камераға қарап көрмендерге күшімізді көрсетіп, мен батырмын деп қой. Мен батырмын. Ә, бәрекелді. Ал балалар, сендерге көп рахмет айтамыз. Бәріміз қош, сау болыңдар дейміз. Сау болыңдар, достар!